Бүгін Беларусь астанасы Минскде ТМД мемлекет башылары кеңесінің кезекті отырысы өтті. Күн тәртібінде сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық және құқық қорғау саласындағы әріптестікті нығайту мәселелері қаралды. Саммит барысында тараптар бірнеше келісімге қол қойды. Олардың негізгісі 2015 жылды ардагерлер жылы деп атау туралы уағдаластық. Ал Ұлы Отан соғысының 70 жылдығын жоғары деңгейде атап өту үшін мемлекет басшылары арнайы үндеу жариялады. Жиын қорытындысы бойынша ұйымға төрағалық ету құқығы Қазақстанға өтті. Бауыржан Бақытбекұлы толықтырады. Президент Минскіге бірден Бельгия астанасы Брюссельден ұшып келді. Онда елбасы Қазақстанның кәрі құрлықпен байланысының көкжиегін кеңейтуге қатысты нәтижелі келіссөздер жүргізді. Беларусь еліндегі басқосуында маңызы кем емес. Мұнда ТМД мемлекет басшылар кеңесінің кезекті жиыны өтуде. Күн тәртібіне білім мен мәдениет, қауіпсіздік пен қылмысқа қарсы күрес сынды ұзын саны 17 мәселе шығарылған. Сондықтан саммит қожайыны Александр Лукашенко кіріспе сөзінде барлық тарапты ашық пікір алмасуға шақырды. Присутствие на сегодняшнем заседании почти всех глав государств красноречиво подтверждает жизнеспособность СНГ. Нам всем необходима такая объединяющая платформа. Настало время откровенно, по-мужски, поговорить о дальнейшей судьбе содружества. Әңгіме расында да ашық әрі еш бүкпес болды. Шет аймақтардағы шеті мәселелер, әсіресе Украинаның шығысындағы шиеленіс жетілге тиек етілді. Ауғанстандағы ахуал көп айтылды. Олардың тұтастай өңір дамуын тежейтіні аймақтағы қауіпсіздікке сызат түсіретін назар қалынды. Сондықтан ұйым алдындағы қазіргі басты міндет жұмысын ширату. Конечно, мы хотели бы более конкретной работы, но это зависело от нас. И то, что мы встречаемся в год раз с президентами, обсуждаем вопросы, в этом тоже есть своя суть и своя польза. Может быть, посоветоваться с главами государств и договориться о новой концепции развития СНГ, как мы будем дальше вообще работать. И этот документ подготовит к 25-летию создания СНГ. Казахстан поработает и с вами будет советоваться. Айтпақшы, бүгінгі жиынға ең көп айтылған Украинаның басшысы Петр Порошенконың өзі қатыспады. Өкіл ретінде осы елде келісін жіберген. Кейбір президенттер, мәселен, Өзбекстан басшысы Украиналық әріптесінің бұл әрекетін үлкен қателікке балады. Себебі аймақтағы кез келген мәселенің тігісін жатқызуға дәл осы ұйымның мүмкіндігі мол. Казахстан рассматривает СНГ как уникальную политическую площадку, объединяющую страны постсоветского пространства. Другой такой организации в нашем регионе нет. Для того, чтобы решить возникающие вопросы, провести дискуссии, обменяться мнениями, это самая лучшая организация для нас. Нұрсұлтан Назарбаевтың пікірін Қырғызстан президенті қуаттады. Алмазбек Атамбаев қазір ТМД мемлекет басшылар кеңесіне посткеңестік кеңістікте балама болар ұйым жоқ дейді. Сондықтан ұйым аясындағы әріптестікті тереңдетуге мән беру керек деген пайымды. Әзербайжан президенті мәдени байланысқа назар аударды. Білім берудегі ынтымақтастыққа мән беру керектігін айтады. Ал Ресей президенті Владимир Путин ұйым аясындағы мәдени-гуманитарлық һәм қауіпсіздік саласындағы ынтымақтастықты күшейту керек деген пайымда. Бұл ретте мемлекет басшылары шекаралық байланыс, адам саудасына және заңсыз көші-қонға қарсы бірлескен күресті күшейтпек. Наше председательство будет стремиться к дальнейшему раскрытию потенциала содружества. Необходимо нам всем последовательно наращивать взаимодействие по всем направлениям сотрудничества, и чтобы те решения, которые мы принимали ранее, работали. Это относится к безопасности, к экономике и гуманитарной сфере. Ең көп талқыланған тақырыптың тағы бірі жеңістің алдағы 70 жылдығы. Саммитте ТМД басшылары арнайы үндеу жариялады, мерейлі датаны жоғары деңгейде атап өтуге уағдаласты. Весьма важным решением является объявление 2015 года годом ветеранов. Другим ключевым аспектом станет совместное празднование 70-летия победы в Великой Отечественной войне. Это событие нашей общей истории мы должны на достойном уровне провести юбилей победы. Необходимо отдать дань уважения погибшим и ныне здравствующим ветеранам. Саммит қорытындысы бойынша ұйымға төрағалық ету құқығы біздің елге өтті. Қазақстан бір жылдық жұмысын келер жылдың күзінде Астанада қорытындайтын болады. Бауыржан Бақытбекұлы, Жұмағали Біргебаев, Хасен Омарқұлов, Алмас Омарғалиев, Минск, Беларусь Республикасы.